Жалқы есім мен жалпы есім. Менің атым Сәкен. Мен Алматы қаласында тұрамын. Қала Алатау тауының етегінде орналасқан. Қаламызда Абылай хан, Абай, Төле би, Райымбек, Сейфуллин, Достық даңғылдары бар. Түзу, кең даңғылдар сәулетті, зәулім үйлермен қосылғанда ерекше әдемі, салтанатты. Менің Алматым әсем, сұлу қала. Осы мәтіндегі бас әріппен жазылған сөздерге көңіл аударайық. Алматы қаланың аты. Алатау таудың аты. Абылай хан, Абай, Төле би, Райымбек, Сейфуллин, Достық даңғылдарға қойылған ат. Кісінің аты жөні, жер су, тау аттары. Жан-жануарларға қойылған атаулар жалқы есім деп аталады. Жалқы есімдер әр уақытта бас әріппен жазылады. Жалқы есімдерге адамның аты жөні жатады. Ыбырай Алтынсарин, Абай Құнанбаев, Шоқан Уәлиханов. Жалқы есімдерге малдар мен хайуанаттарға қойылған аттар жатады. Мысалы, Тайбурыл, Бозжорға, Қара жорға, Ақтөс, Ақмаңдай, Майлаяқ. Жалқы есімдерге мемлекет, облыс, аудан, қала, ауыл, көше, өзен, көл, тау аттары жатады. Мысалы, Қазақстан, Жамбыл облысы, Қарасай ауданы, Алматы қаласы, Зайсан көлі, Ертіс өзені, Алатау, Алтай таулары. Жалқы есімдерге газет, журнал, әдеби кітаптардың, әндердің, күйлердің аттары жатады. Мысалы, Айгөлек журналы, Ұлан газеті, Менің атым Қожа кітабы, Дастарқан әні, Құлыншақ әні, Сарыарқа күйі, Жастар күйі. Жалқы есімдерге фабрика, зауыт, өндіріс аттары жатады. Мысалы, Рахат фабрикасы, Электросталь зауыты, Ақсай нан зауыты. Жалқы есімнің жазылу емлесі. Жалқы есімдер бас әріппен басталып жазылады. Мысалы, Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев, Қазақстан Республикасы, Астана. Қызмет бабының аттары мен жай атақтың алғашқы сөзі ғана бас әріппен жазылады. Білім министрі, Ғылым академиясы, Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының иегері. Газет, журнал, әдеби кітаптардың, мақалалардың аттары, ән күй аттары. Сөйлем ішінде келгенде тырнақшаға алынып жазылады. Балдырған журналы, Таңсәрі, балалар мюзик шоу театры, Кинотаврик балалар фестивалі. Алтын жұлдыз, отан ордендері. Тырнақша былай қойылады. Жалқы есімдерден басқа зат есімдерді жалпы есім дейміз. Жалпы есімдер кіші әріппен жазылады да, ата, әже, әке, ана, бала, оқушы, мұғалім, дәрігер, ағаш, өсімдік, тау, қала, ауыл,